Грекияда аралдың өртенуіне қазақстандықтардың қатысы жоқ болып шықты. Бұған дейін кейбір бұқаралық ақпарат құралдарында Грекияда Қазақстан азаматтары отшашу жасап, орман өртеп деген ақпарат тараған еді. Аталған жайтқа байланысты сыртқы істер министрлігі түсініктеме беріп, Қазақстан консулының Грекия билігіне хабарласқан мәлімдеді. Полицияның ақпаратына сәйкес, ұсталғандар арасында Қазақстан азаматтары жоқ және оларға ешқандай да талаптар қойылмаған.